Жазушылар аллеясында өлеңім сен аман бол бұл дүниеде атты Марфуға Бектемірованы еске алу кеші өтті. Жиналғандар ақынның шығармашылығын сөз етіп, өлеңдерін оқыды. Белгілі жазушы Әлібек Асқаров өмірден ерте озған қаламгер жайлы жылы естеліктерімен бөлісті. Марфуға қарындасымыз ол кезде бізден гөрі әлдеқайда жас, бірақ сол өлеңдерінен ақ біз жаңағы Фаризон Қарсынова, Кулеш Ахметова, Гүлнәр Салықбаева секілді қазақтың мықты ақындарының өкшесін басып келе жатқан талантты қарындасымыз екенін білетұғымыз, өзі жақсы оқыды, айту керек енді. Марфуға Бектемірованың шығармашылығын қазақ қаламгерлері жоғары бағалаған. Ол менің Атлантидам, аққу, менің ғашық жүрек сынды жыр жинақтарының авторы. Ақынның жары жазушы Есенгелді Сүйіновтің айтуынша, отбасылық мұрағатта қаламгердің әлі жарияланбаған қолжазбалары сақтаулы. Солардың негізінде тағы бірнеше кітап басып шығаруға болады дейді ол. Алда көптеген ойлар, жоспарлар тұр. Енді қазақ поэзиясында Марфуға Бектемірованың өзіндік орны бар, өзіндік үні бар, талантты ақын. Жаңа енді осы уақытқа дейін екі томдығы шықты, мемлекеттік тапсырыс бойынша алдағы уақытта тағы да екі томдығын өлеңдерін шығару жоспарда тұр. Марфуға Бектемірова орыс ақыны Анна Ахматованың шығармашылық мұрасын қазақ тіліне аударғанында айта кеткен жөн. Ол өзінің шығармашылығымен, аудармашылығымен және қоғамдық қызметімен қазақ тілі мен ұлттық әдебиетті дамытуға баға жетпес үлес қосты. Эрмитажда орта ғасыр өнері Умбрия ұлттық галереясының топтамасындағы жауһарлар атты көрме өтіп жатыр. Экспозицияны қысқы сарайдың Николаев залында тамашалауға болады. Умбрия керемет табиғи ландшафтар мен орта ғасырлық сәулет үйлескен Италияның ең әдемі аймақтарының бірі. Бұл жер әлемге көптеген талантты суретшілер мен христиан әулелерін сыйлады. Мұражай қызметкерлері көрме туралы 3 бөлімнен тұратын фильм дайындады. Мемлекеттік Эрмитаждың Батыс Еуропа өнері бөлімінің ғылыми қызметкері Зоя Купцова осы нәзік және күрделі өнер әлеміне жетекші болды. Бірінші бөлімде ғылыми қызметкер мұндай көрмені Санкт-Петербургке қалай әкелуге болатындығы және оның Ассизг Францискінің есімімен қалай байланысты екендігі жөнінде айтты. АқШтың ең ірі оркестрлерінің бірі Чикаго симфониялық оркестрі желідегі көрермендеріне арнап онлайн кеш өткізді. Концерттің жазбасы ұжымның YouTube арнасында қол жетімді. Музыканттар белгілі дирижер Рикардо Мутидің 80 жылдығына арналған бөлімнен үзінді жариялады. Маэстро 2010 жылдан бастап Чикаго симфониялық оркестрін басқарып келеді. Вердидің Рикардо Мутидің басқаруымен өткен концерттік бағдарламасы үздік классикалық альбом және үздік хор номинациялары бойынша Грэмми сыйлығын жеңіп алған. Айта кету керек, танымал дирижер 20 жылдан астам уақыт Ла-Скала театрында музыкалық жетекші қызметін атқарған. Сонымен қатар Вена филармониялық оркестрімен 40 жылдан астам уақыт бірлесіп жұмыс істеп келеді. Рикардо Мути Италия, Германия, Ұлыбритания, Испания, Австрия және тағы басқа елдердің мемлекеттік сыйлықтарымен марапатталған. Суретші Гульмарал Таттыбаева тәуелсіздіктің 30 жылдығына арнап өзінің жеке көрмесін өткізбек. Экспозициялауға қылғалам шеберінің түрлі техника мен жанрдағы 100-ден астам жұмысы топтастырылған. Готовится работы разных лет. Көрмеге менің әр жылдардағы жазған жұмыстарым топтастырылып жатыр. Солардың ішінде карантин уақытында салған заманауи туындыларым бар. Шетелдердегі көрмелерде қойған жұмыстарым да бар. Сонымен қатар бұрын соңды ешкім көрмеген суреттерді де көрмегенге сенбедеймін. Осылайша кең ауқымды жеке көрмемді өткізу жоспарланып отыр. Сонымен қатар Гүлмарал Айгүлік атты 10 суреттен тұратын туындылар бөлімін дайындап жатыр. Айта кеткен жөн, бөлімдегі суретшінің алғашқы жұмысы Бейжің музейінің топтамасына енді. Ал автордың қалған туындыларын алда өтетін көрмеде тамашалауға болады. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 13 тамыз күні Өркен театр студиясында «Любовница» драмалық би спектаклі өтеді. «Ля Боэма» театрының артистері 15 тамыз күні жанды спектакль театрлық қойылымын ұсынады. 15 тамыз күні «Бункер» арт баспанасында «Я выбираю боль» қойылымы сахналанады.